2035 жылға қарай әлемдегі жаңартылған энергия көздері 25%-ға дейін көтерілмек. Қазір ол небары 10% ғана құрайды. Дәстүрлі энергия көздерінен жаңартылатын энергияға көшуді ойластырып жатқан әлем елдері Біріккен Араб Әмірліктерінің астанасы Абу-Дабиде бас қосты. Делегаттардың ішінде қазақстандық өкілдер де бар. Мұнда жаңартылатын энергия көздері бойынша халықаралық агенттіктің ассамблеясының 4-ші сессиясы өтті. Әлемдегі ең беделді ұйымға Қазақстан былтыр мүшелікке қабылданды. Елбасы 2050 жылғы стратегиясында жаңартылатын энергия көздерін 50%-ға дейін көтеру мақсатын қойған еді. Қазір басқа елдер не жасап жатыр деген мәселені түсіну үшін қазақстандық делегация халықаралық агенттіктің бағдарламасына назар аударып отыр. Болашақта күннен алынатын энергия артама әлде жел энергиясы артама деген мәселе күн тәртібінде тұр. Әлемдегі барлық елдер сол жаңартылатын энергия көздерін енгізіп жатыр. Сондықтан бізде содан қалмауымыз керек. Традиционный энергияны қарағанда, мысалы, көмір десек, ол қаншама зиян жасайды, қаншама адам ауырады. Бізде Қазақстанда бір статистика бойынша 5000 адам жылына сол көмірдің зиянынан қайтыс болады. Сондықтан енді ақырында бағына сол балансты біз өзгертуіміз керек. Сол көмірден кетеміз де онда әңгіме жоқ. Біздің әңгімеміз ол ақырында басқа энергияларды да баланска кіргізу. Ассамблеяның алғашқы күнде ИРЕН аталатын осы халықаралық агенттіктің атласына қол қою салтанаты өтті. Былтыр ғана осы ұйымға қосылған 43 елдің министрлері құжатқа бір-бірден қол қойып шықты. Сөйтіп ұйымға мүшелікке өткен 123 елдің қатары 151-ге артты. Ассамблея отырысынан шығып еліміздің бас экологы, энергетикалық хартияның бас хатшысы Урбан Руснакпен де кездесті. Тараптардың мақсаты бір. Ол дәстүрлі энергия көздерінен жаңартылған энергияға көшу. Оның үстіне Қазақстан осы жылдың қараша айында хартия конференциясы Астанада өткізуді жоспарлап отыр. Мен Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың халыққа жолдаған 2050 стратегиясымен таныспын. Сондағы энергетика секторы бойынша көрсетілген мақсаттар, дәстүрлі энергия көздерінен жаңартылған энергияға ауысу бастамаларын құптап отырмыз. Өйткені Қазақстан болашақ энергия деген атаумен 2017 жылы Астанада Экспо халықаралық көрмесін өткізеді. Сондықтан Қазақстан сарапшыларымен бірлесіп жұмыс істеу арқылы энергетикалық хартия осы айқын мақсаттарға бірге қол жеткізеді деп үміттенемін.